Маған келесі сәрсенбі күні 7 шілдеде жол жүру керек. Маған келесі сәрсенбі күні 7 шілдеде жол жүру керек. Ұшу уақыттарын білейін деп едім. Ұшу уақыттарын білейін деп едім. Көрейік, бізде бірнеше ұсыныстар бар. Көрейік, бізде бірнеше ұсыныстар бар. Таңертеңгі рейс сағат 8:30-да. Таңертеңгі рейс сағат 8:30-да. Содан кейінгі рейс